Бір сәт ойланып көрші. Кейде өміріңде бәрі жаман емес сияқты. Күнім жаман өтпейді. Бірнеше жақсы нәрсе болады. Біреу сені мақтайды. Сен бір істі бітіресің. Үлкен жетістік емес шығар, бірақ ішіңнен жақсы болды деп қоясың. Күн ішінде бірнеше осындай ұсақ, бірақ жағымды сәттер болады. Сол сәттерде сен өзіңді жаман сезінбейсің. Ішіңде ауырлық жоқ. Аздап болса да тыныштық бар. Сен жай ғана өмір сүріп жүрсің. Тіпті кейде тоқтап, бәрі жаман емес екен ғой деп ойлап қаласың. Ішіңде кішкентай болса да қанағат сезімі бар. Бірақ кешке қарай сенің ойында не қалады? Сол жақсы сәттер ме? Жоқ, көбіне бір ғана ұсақ нәрсе. Біреу біртүрлі сөйлеп қалады. Дұрыс болмай қалған бір жағдай, біреудің айтқан бір сөзі. Сол ғана айналып жүре береді ойында. Сен оны қайта-қайта ойлайсың. Неге ол солай айтты? Неге мен басқаша жауап бермедім? Бір қызығы, сол бір ғана жағдай бүкіл күніңді жеп қояды. Сен таңертеңгі жақсы көңіл күйді ұмытып кетесің. Күн ішінде болған жақсы нәрселерді еске алмайсың да. Ал қалған 9 жақсы нәрсе жай ғана еленбей қалады. Бұл жай ғана әдет емес, бұл миыңның жұмыс істеу тәсілі. Өйткені біздің миымыз жақсыны ұстап қалуға емес, жаманнан сақтануға үйренген. Сол себепті ол әрқашан қауіпті, қателікті, дұрыс емес нәрсені іздейді. Яғни сенің назарың автоматты түрде жаман нәрсеге тартылады. Бірақ мәселе мынада. Бұл механизм бұрын пайдалы болған, ал қазір осаған кедергі болуы мүмкін. Өйткені сен нақты қауіп жоқ кезде де сол бір кішкентай негативке жабысып қаласың. Сен оны үлкейтіп жібересің, ойында қайта-қайта айналдырасың. Сөйтіп бір кішкентай жағдай үлкен проблемаға айналады. Ең қызығы, сол сәтте сен өзіңді басқарып отырмын деп ойлайсың, бірақ шын мәнінде сенің назарыңды әдет басқарып тұр. Сондықтан сұрақ, сен өзіңнің қайда фокус жасап тұрғаныңды түсіне аласың ба? Өйткені өзгеріс дәл сол жерден басталады. Сен негативке кеткеніңді байқаған сәтте сенде таңдау пайда болады. Қайтадан соны ойлай беру, немесе назарды басқа нәрсеге бұру. Көп адам осын істемейді. Олар сол бір ойдың ішінде қалып қояды. Ал шын мәнінде сенде әрқашан таңдау бар. Сол ойдың ішінде қалу, немесе одан шығу. Бірақ шығу үшін алдымен бір нәрсені түсіну керек. Егер сен үнемі негативке, проблемаға, қате кеткен жерге қарай берсең, бірте-бірте сенің өмірін сол нәрселерден ғана тұрғандай сезіледі. Ал егер сен назарыңды саналы түрде өзгерте алсаң, сол бір ойдан шыға алсаң, онда сен өз күйіңді де өзгерте бастайсың. Көп адам осыны түсінбейді. Олар өмірін өзгерту үшін жағдай өзгеруі керек деп ойлайды. Бірақ шындық керісінше. Алдымен сенің назарың өзгеруі керек. Сонда ғана сенің өмірің өзгере бастайды. Көп адам бақытты болғысы келеді, шынымен қалайды, жақсы өмірді. Қорқынышсыз, уайымсыз өмір сүргісі келеді, бірақ көп жағдайда олар дәл соған қарама-қарсы күйде өмір сүреді. Неге? Өйткені олар қазіргі өмірмен емес, өткеннің эмоциясымен өмір сүріп жүр. Сен байқамайсың, бірақ бір эмоция жеткілікті: қорқыныш, реніш, кінә. Сол сәтте сенің ойың өзгереді. Сен қазірдің өзінде өмір сүріп тұрғандай ойлайсың, бірақ шындықта сен бұрынғы өткеннің эмоциясымен өмір сүріп жатасың. Джо Диспенза осыны былай түсіндіреді. Адам эмоцияны сезінген кезде, ол сол эмоция пайда болған өткенге қайта оралады. Яғни, сен қазірге емес, өткеннің бағдарламасымен әрекет етесің. Сол үшін кейде сен өзіңе таңғаласың. Неге мен өзгермеймін?
Неге мен осындаймын? Себебі сен тек ойыңмен емес, денеңмен де сол күйге үйреніп қалғансың. Адам бір нәрседен қорыққанда, немесе уайымдағанда, ол тек ойлап қана қоймайды. Ол оны қайта-қайта сезінеді. Ал ми мен дене үшін айырмашылық жоқ. Бұл шын болып жатыр ма, әлде сен тек елестетіп тұрсың ба? Сондықтан сен болашақтағы жаман сценарийді қайта-қайта ойлаған сайын, денең сол жағдайға дайындала бастайды. Жүрек соғысы, тыныс, ішкі күйің өзгереді. Тіпті сол эмоцияны қалыпты деп қабылдай бастайсың. Бір уақыттан кейін дене сол эмоцияға үйреніп кетеді. Джо Диспенза айтқандай, адам денесін белгілі бір эмоцияға қайта-қайта үйретсе, дене сол эмоцияның ақылына айналады. Яғни енді сен ойыңды емес, денеңді тыңдап өмір сүре бастайсың. Ал дене не қалайды? Сол таныс эмоцияны. Ол жағымсыз болса да, саған зиянын тигізсе де, дене сол күйді қалайды. Себебі сенің денең мен миың бұрынғы күйге үйреніп кеткен. Сондықтан сен кейде еш себепсіз мазасызданасың, уайымдайсың. Себебі ол үйреншікті күй. Сен оны бір күнде емес, айлар бойы өзім жасап келдің. Сенің көп реакцияң, сенің өз таңдауың емес. Иә, сен солай ойлайсың. Мен ашуландым, себебі ол адам дұрыс істемеді. Мен ренжідім. Бірақ шындық бұдан да терең. Саған біреу бір сөз айтты делік. Жай ғана сөз, бірақ сенің ішіңде бір нәрсе қозғалып кетеді. Кеуден қысылып, ашу пайда болады. Сен бірден жауап бергің келеді. Сол сәтте сен тоқтап, ойланбайсың да. Өйткені бұл бірінші рет болып тұрған жоқ. Сен бұны бұрында сезінгенсің, дәл осы эмоцияны, дәл осы күйді. Мүмкін бірнеше рет, мүмкін ондаған рет. Сен қазіргі жағдайға емес, өткенде қалыптасқан сезімге реакция беріп тұрсың. Сол себепті өмірде бір нәрсе қайталана береді. Бірдей қателіктер, бірдей эмоциялар. Ең қызығы, біз мұны көбіне байқамаймыз. Бізге бәрі логикалық сияқты көрінеді. Ол адам мені ашуландырды. Сол жағдай мені ренжітті. Бірақ бұл тек сыртқы себеп сияқты ғана көрінеді. Негізінде біздің реакциямыз әлде қашан ішімізде дайын тұрған. Және дәл сол кезде біз өзімізді басқарамыз деп ойласақ та, шын мәнінде бізді әдеттеріміз басқарып тұрады. Ең қызығы, біз мұны байқамаймыз. Біз әрқашан себепті сырттан іздейміз. Ол адам кінәлі. Біз көбіне ойлаймыз, мен саналы адаммын. Мен бәрін бақылап тұрмын. Бірақ шын мәнінде, көп жағдайда біз автомат режимде өмір сүріп жатырмыз. Ал шындық мынада. Өзгеру үшін алдымен сол күйді тану керек. Сол күйдің қай жерде пайда болғанын, дененің неге оған үйренгенін түсіну керек. Сол сәттен бастап, сен өзіңді саналы түрде бағыттай аласың. Жаңа күйді үйретуге, жаңа реакцияны қалыптастыруға мүмкіндік туады. Бірақ шын өзгеріс, сен өзіңді байқап, тоқтата алған сәттен басталады. Сен өзінің эмоцияларыңды түсінген сәттен. Сол сәтте сен мазарды қазіргі сәтке қайтара аласың. Бірте-бірте сен жаңа реакцияларды үйретесің. Дене тынышталады, ішкі күй тұрақтанады. Бақытты сезінуің мүмкін болады. Сен өмірді шын мәнінде сезе бастайсың. Бұрынғы қорқыныш, уайым, реніш біртіндеп жеңілдейді. Сен оларды тек байқайсың, бірақ берілмейсің. Сен адамдардың сөзін, әрекетін, табиғаттың әсемдігін, күннің жылуын сезесің. Кейде бір нәрсе дұрыс болмай қалса да, сен бұрынғыдай берілмейсің. Сол кішкентай жағдайлар сенің тыныштығыңа кедергі жасай алмайды. Сол кезде сенің ішкі әлемің бостандыққа ие болады. Сен өзіңнің ішкі күніңді, өз сезімдеріңді толық сезесің.
сен өзіңді өз қолыңмен басқара аласың. Сол сәттен бастап сен шынайы бақытты сезе бастайсың. Сен өзіңді толық бақылап, өз өміріңді өзің жасайсың. Біртіндеп сенің өмірің өзгереді.